Армысыз көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Алдағы мерекелер қарсаңында қазақстандықтар карантиндік жаңа шектеулерге дайындалған. Алайда денсаулық сақтау министрлігі әлем елдеріндегі қолданылып жатқан локдауннан бас тартты. Балық аулау маусымы төтенше қызметкерлердің назарында. Қаламызда су қоймаларына арнайы топпен ұйымдастырылған рейд өтті. Қарағанды гарнизонының әскери қызметшілері балалар үйінің аумағын қардан тазартты. Енді 31-де 775 әскери бөлімі бұл мекемеге тұрақты түрде қар тазартуға көмектесетін болады. Алдағы ұзақ демалыс пен мерекелер қарсаңында қазақстандықтар жаңа шектеу шараларына дайын отырды. Бірақ бұл жолы денсаулық сақтау министрлігі әлем елдеріндегі қолданылып жатқан локдауннан бас тартты. Вице-министр үйреншікті ұсыныстарды айтып, барлық азаматты санитарлық талаптарды сақтауға шақырды. Мереке келгенімен шыршалар корпоративті кештермен іс-шараларды өткізуге тыйым салынады. Бір қуантарлығы локдаун енгізілмейді. Тек сол үйреншікті ережелерді ұстанып, санитарлық талаптарды сақтау аса маңызды. Ұзақ демалыс күндері және жаңа жылдық мерекелердің жақындағанын ескере отырып, сіздерді коронавирустық инфекцияның алдын алу шараларын сақтауға шақырамын. Халық көп жиналатын орындарға бармауға, ұжымдық шараны өткізбеуге және қатыспауға, суық тиюден сақтануға. Құрметті қазақстандықтар, әрбір азамат коронавирустық жағдайда байланысты өз отбасымен жақындарына жауапты болуға шақырамын. Бас санитар дәрігер барлығы бірдей талапты сақтайтына сенбейді, сондықтан бақылау топтары, әсіресе мереке күндері күндіз түні тексеріс жүргізетінін ескертті. Ал ережені елемегендер айыппұл төлеуге тура келеді. Әзірге қысқы демалысқа 3 аптадай уақыт бар. Оқу жылы басталғаннан бері 2,5 мыңнан астам оқушы коронавирус жұқтырған. Ал олардың көпшілігі қашықтан білім алғандар. В случае регистрации 2 и более. Осы уақытқа дейін 2-3 бала анықталысымен мектептер карантинге жабылатын. Ал қазір бір ғана фактор тіркелсе де, бұл әсіресе қызыл және сары аймаққа қатысты. Онда бірден жұмысын тоқтататын болады. Бұдан бөлек қазіргі уақытта отандық вакцина қызу сынақтан өтіп жатыр. Бірінші кезеңге 44, екіншіге 200 ерікті қатысты. Ал қорытынды кезеңге 3 мың адам қатысады деп жоспарланған. Ешқайсысы да жанама серге шағымданбапты. Вакцинация это добровольная. Бұл вакцинация ерікті түрде қолданылады, ал бұған ерікті қатысқандар өздері жасап шыққандар. Олар басынан бастап бірге. Кеңейтілген сынақ расталғаннан кейін бізде қатысуға дайынбыз. Сондай-ақ сайлау науқанын ұйымдастыру ережелері бекітілген. Барлық қатысушылар бетперде тағуы керек. 1,5-2 метр қашықтық сақталу тиіс. Сонымен қатар бөлек кіріп шығатын есік қарастырылуы қажет, және бөлмені үнемі өңдеп желдетіп отыру да аса маңызды. Қазақстанда карантин 14 желтоқсаннан бастап енгізіледі деген хабарлама өтірік болып шықты. Еліміздің премьер-министрінің баспасөз қызметі бұны жоққа шығарып, азаматтарды тек ресми ақпарат көздеріне сенуге шақырды. Мессенджерлерде Қазақстанның аймақтарында 14 желтоқсаннан бастап карантин енгізіліп, бақылау бекеттері орнатылатыны туралы жалған ақпарат тарап жатыр. Осынау хабарлама Қазақстан Республикасы премьер-министрінің атынан облыс әкімдеріне жолданған белгілі бір құжаттың фотосуреті. Бұл бұрмалаушылық деп хабарлайды үкімет басшысының баспасөз қызметі. Бүгінгі күні Қазақстандағы эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Еуропа елдерінде жағдай өзгеше. Францияда карантин коменданттық сағатқа ауыстырылады. 15 желтоқсаннан бастап билік ел аумағында жүруге қойылған шектеулерді алып тастайды. Дегенмен кешкі сағат 8-ге дейін көшеде себепсіз жүруге тыйым салынады. Рождество түнінде ерекше жағдай жасалады. Испанияда олар бірінші толқынға стандарт нақтылап жатыр. Ұлттық статистика институты наурыз-мамыр айлары аралығында 46 мыңға жуық адам пандемия құрбаны болғанын хабарлайды. Қазір инфекция деңгейі 100 мың адамға шаққанда орта есеппен 300-ден төмен. Көптеген аймақтарда сауда орталықтарына, барларға және фитнес-клубтарға сақтықпен рұқсат беріледі. Германияда керісінше дүкендерді барлық қысқы каникулдарда қаңтардың ортасына дейін жабу және барлық мектептің демалысын бірдей мөлшерде ұзарту туралы айтылған.
Сонымен қатар Ресейде Спутник V препаратын вакцинациялау жалғасып жатыр. Ең алдымен вакцина қауіпті топқа жасалады. Спутник V жасушалары вакцинациядан кейін алкогольді 2 ай бойы ішуге болмайды деген пікірді жоққа шығарды. Сарапшылар әр инъекциядан кейін 3 күн ішінде алкогольден толық бас тартуды талап етеді. Әрі қарай организм індетке қарсы өзінің иммундық реакциясын қалыптастырғанға дейін алкогольді тұтынуда ақылға қонымды түрде шектеу туралы айтылады. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Балық аулау маусымы басталғаннан бері жазатайым оқиға салдарынан 16 адам қаза тапты. Осы орайда оқиғаларды алдын алу мақсатында Қарағанды қаласының төтенше жағдай қызметкерлері арнайы топпен балық аулау кезінде сақталатын ережелер мен қауіпсіздікті сақтау мақсатында рейд жүргізді. Федоровка су қоймасында мамандармен ақпараттық профилактикалық жұмыстар атқарылды. Рейд барысында балық аулаушыларға қыстың күні балық аулау мен өзендегі мұз үстінде қауіпсіздік ережелері толық түсіндірілді. В целях недопущения подобных ситуаций среди населения нашей области мы проводим. Бұл облысымызда оқыс жағдайларды болдырмау және олардың алдын алу үшін жүргізіп жатқан жұмыс. Мұндағы талап ол жұқа мұз үстіне шықпау және мұздың қалыңдығы 15 сантиметрден аз болған жағдайда. Сонымен қатар автокөліктердің мұз үстіне шығуына, балалардың үлкендердің қарауынсыз мұз жанына жақындауына да толықтай тыйым салынады. Айта кетсек, республика бойынша балық аулау қауіпсіздік ережелерін сақтамаған 16 адам қаза болса, оның 5-і бала. Балық аулаушылардың назарына арнайы маман иелерінің басы айтқан хабарламасы ол міндетті түрде өздерімен құтқару жилеттерінің болуы. Бұдан бөлек, апта ішінде қаламыздың балық аулау және қысқы балық аулау орындарына жадынама тарату ұйымдастырылды. Айбота Ерболат, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қарағанды медициналық университетінің студенттері резидентураға түсу үшін жалған анықтама жасаған. Биыл осындай 15 факті анықталыпты. Болашақта мұндай жағдайларды алдын алып, жастар арасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті қалай енгізуге болады. Резидентураға түсу үшін студенттің орташа GPA көрсеткіші болуы және мемлекеттік медициналық мекемеге жұмысқа орналасу туралы анықтама ұсынуы қажет. Биыл 15 талапкер жалған құжат дайындап байқауға жіберілмеген. По итогам, конечно, проведенного мониторинга мы исключили. Жүргізілген мониторинг нәтижесі бойынша тәртіп бұзған барлық қатысушы конкурсқа жіберілген жоқ. Бүгінде біз осындай жағдайлардың орын алмас үшін біздің сала бойынша түсіндірме ақпараттық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Әсіресе сессия кезінде пара беру дерегі көп тіркеліп жататыны жасырын емес. Студенттердің үлгерімі тест тапсыру арқылы бағаланып жатады. Ал емтихан базасы көп жағдайда қол жетімді болады. Сондықтан оқу ордасы бұл форматтан бас тартуға шешім қабылдаған. Всех необходимых процедур. Бүгінгі таңда біз тест тапсырудан толыққанды бас тарттық. Қазір емтихандар жазбаша түрде қабылданады. Бірақ енді кейбір пәндер бойынша тестілеу қалды. Ал жалпы медициналық білім жазбаша түрге ауысқан. Болашақ дәрігерлер сессияны арнайы платформада тапсырады. Ол студенттердің басқа парақшаға кіріп көшіру деректерін бірден анықтайды. Сондай-ақ университет оқытушыларына академиялық жұмысты ақшаға жазуға да тыйым салынған. Әжірқын Сейсен, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды гарнизонының әскери қызметшілері балалар үйінің аумағын қардан тазартты. Енді 31-де 775 әскери бөлімі бұл мекемеге тұрақты түрде қар тазартуға көмектесетін болады. Балалар үйінің басшылығы сарбаздарға өз алғыстарын білдірді. Қарағанды облысының балаларға арналған психоневрологиялық медициналық әлеуметтік мекеме ауласы қалың қардан тазартылды. Орталық басшысы балалардың тазауаға серуендеуге бірден бір септігін тигізген тілге тиек етті. Сондай-ақ балаларға бөлінген уақыт ерекше талпыныс беретінін де жеткізді. Мы очень благодарны командованию части. Біз ерекше қажеттіліктері бар балаларға көмек көрсететін бөлімнің командасына өте ризамыз. Бұл көмектің жалғасуы екі есе қуантады. Балаларға көбірек уақыт бөлу керек. Бұл оларға жақсы серпін береді. Таза ауамен де тыныстау қажет. Біз әскери қызметшілерге шын жүректен алғыс білдіреміз. Әскери қызметшілердің отбасы мүшелеріне көмек көрсететін бөлімнің ұйымдастыруымен балалар үйіне барлық жағдай жасалды. Мұндағы тәрбиеленушілер мен ата-аналар әскери қызметшілерге өз ризашылығын білдірді.
Аталған мекемеде Астана өңірлік қолбасшылығы әскерлерінің, әскери қызметшілерінің балалары тегін медициналық қызметтер ЛФК массаж қабылдайды. Бүгінгі таңда екі әскери қызметшінің ДЦП және Даун синдромы бар балалары күндізгі стационарлық көмекке жүгініп жүр. Алдағы уақытта 31-775 әскери бөлімі ерекше балаларға арналған мекемеге тұрақты түрде қар тазалауға көмектесетін болады. Айнур Шалғымбай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде келер жылдың 10-шы қантарында парламент мәжілісмен барлық деңгейдегі маслихат депутаттарының сайлау өтеді. Қарағанды облысының тұрғындары өзін сайлаушылар тізімнен сайлау 09.kz сайтынан тексере алады. Сайт нұсқасы нашар көретіндерге де тиімді. Егер өзіңізді сайлаушылар тізімнен интернет желісі арқылы тексеруге мүмкіндік болмаса, сенім 109 бірыңғай үйлестіру орталығына қоңырау шала аласыз. Операторға жеке сәйкестендіру нөмірі немесе жеке куәлік нөміріңізді айтуыңыз керек. Мұнда сізге сайлау учаскісі қай жерде орналасқандығы туралы кеңес беріледі. Орталық сайлау комиссиясы Қазақстан халқын азаматтық ұстанымын көрсетуге және алдағы сайлауға жауапты қатысуға шақырады. Естеріңізге сала кетейік, дауыс беру 18 жасқа толған азаматтардың да құқығы бар. Өткен, бүгін және болашақ оқиғалар бар ерекше әлем. Алтын ғасыр галереясында Жан Болмысының керемет атты жеке көрме ашылды. Өз туындыларын Қазақстан суретшілер одағының мүшесі Роза Абусева сұнды. Роза Абусеваның шығармаларында ерекше кейіпкерлер бар. Суретшінің өзі оларды періштелер деп атады. Сүйікті туындыны бөліп көрсету қиын, әрқайсының өз тарихымен айтар ойы бар. Роза Якубовна 30 жылдан астам уақытта 44 сурет салған. Оның стилінен примитивизм мен табиғи таза аңғалдық байқалады. Суретші қылқаламнан гөрі саусағымен салғанды ұнататын мойындай. Бұл бояуды кенепті сезінудің жалғыз әдісі. Каждого человека всегда есть свой ангел. Әр адамның періштесі бар, ол адамды қанатымен қорғайтындай. Періштелер біздің жақсылыққа, шындыққа жетуімізге итермелейтін шығар. Біз әр нәрсеге қызығамыз. Бұл дүниеде материалдық байлыққа жүгіреміз. Мүмкін періштелердің бізді сақтандыруына өзіміз мүмкіндік бермейтін болармыз. Сонымен қатар оның жұмыстарында суық реңктер басым. Әріптестері Роза Абусеваны қарапайым және өнімді суретші дейді. Осы жылы пандемия кезінде көптеген суреттер салынды, алайда оларда күңгірт түстер мүлдем жоқ. Керісінше түстер ашық және жарқын көңіл күй тудырады. Тақырыптары сондай жеңіл. Көрген адам ол суреттерді бірден түсінеді, жеңіл қабылдайды. Адам жалғыз қалғанда ғаламмен, тіршілікпен сырласады. Абусеваның шығармаларда сондай әлеммен сырласу сияқты дүниелер. Суретшінің өз туындыларына құрметпен қарайтыны соншалық, ол әрдайым сурет салатын кенепті өз дайындайды. Ағынсызықтардың тегістігі, күміс түсті пастель, адамдардың жануарлар мен өсімдіктер мен қарым-қатынасының сенімді жұмсақтығы, осының бәрі Роза Абусеваның өзге әріптестерінің арасында жұмысын ерекшелендіреді. Жаңабек Нар, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы ақтөбеліктерді тізе бүктірді. Қос ұжым арасындағы тартыс 6-0 есебімен арқа жігіттерінің пайдасына шешілді. Қазақстан чемпионаты аясындағы ойын Қарағанды арена мұз айдынында өтті. Ойын есебі алғашқы 8 минутта ашылды. Никита Анаховскийдің шығарып берген пасымен Сергей Голоднюк шайбаны бірден қарсыластар қақпасына енгізді. Ойынның 17-ші минутында Эдгар Сиксена мен Дмитрий Михайловтың берген пасын ұтымды пайдаланған Владислав Николин командасының басымдылығын еселеді. Ойынның соңы еш өзгеріссіз 2-0 есебімен аяқталды. Екінші 20 минутта жерлестеріміз тағы 3 гол соқты. Алдымен ойынның 22 минутында Сергей Голоднюк дубль жасады. Содан кейін 31-ші минутта Никита Анаховский мен Никита Анохин шығарып берген шайбаны Степан Гримзин ақтөбеліктердің қақпасына енгізіп үлгерді. Ал 7 минуттан кейін Антон Горбачев ойында 5-0 есебіне жеткізді. Дмитрий Жилнировский, Кирилл Кожевников пен Антон Горбачевтың пасын оңтайлы қолданып, ойынды 50 минутта аяқтады. Матч нәтижесі 6-0. Проиграли игру на своих ошибках. Ойында өзіміздің топтың қателігінен ұтылдық, бірақ біз бұнымен тоқтап қалмаймыз. Қателіктермен жұмыс жасап, басқа командамен тартысқа түсеміз. Играли по заданию, выполнили установку. Қойылған талаптар бойынша ойнадық. Енді кезекте топпен келесі ойынға дайындықты қарқынды түрде жүргіземіз. Жанкелерімізді қолдауларына рахмет.
18-ші ойыннан кейін Сарыарқа турнир кестесінің бірінші сатысында тұр. Ендігі кезекте Ақтөбе клубмен келесі кездесу 11-ші желтоқсанға жоспарланып отыр. Сонымен қатар 14-ші және 15-ші желтоқсанда Қарағандыда чемпионат көшбасшыларының бірі Өскеменнің Торпедо командасы қабылданады. Айбота Ерболат, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қасиетті жұма күні келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандайда бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуларыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін, амандықта жүздескенше.